Әліңіз осыншалық нашар болса, күйеуіңіз сізді әрдайым ұрып келсе, сіз неге осы уақытқа дейін үндемедіңіз? Құрпымыз әуреден басқа сырласар ешкім болған жоқ. Ертең. Ананда аяйым, бірақ қандай да бір үміт барын білсем, үміт қашан да бар. Адам тығырыққа тірелген кезде ғана өзгереді. Сол кезде әрекет етеді. Сондықтан да сен анаңды қорқақ деп айыптаушы болма. Себебі әлгінге дейін өзің де үндемей жүрсің. Бақыттың кілті екі телехикаясы. Ертерек келе алмағаным үшін кешіріңіз. Әліңіз осыншалық нашар болса, күйеуіңіз сізді әрдайым ұрып келсе, сіз неге осы уақытқа дейін үндемедіңіз? Құрпымыз әуреден басқа сырласар ешкім болған жоқ. Ертең. Ананда аяйым, бірақ қандай да бір үміт барын білсем, үміт қашан да бар. Адам тығырыққа тірелген кезде ғана өзгереді. Сол кезде әрекет етеді. Сондықтан да сен анаңды қорқақ деп айыптаушы болма. Себебі әлгінге дейін өзің де үндемей жүрсің. Бақыттың кілті екі телехикаясы. Ертерек келе алмағаным үшін кешіріңіз. Әліңіз осыншалық нашар болса, күйеуіңіз сізді әрдайым ұрып келсе, сіз неге осы уақытқа дейін үндемедіңіз? Құрпымыз әуреден басқа сырласар ешкім болған жоқ. Ертең. Ананда аяйым, бірақ қандай да бір үміт барын білсем, үміт қашан да бар. Адам тығырыққа тірелген кезде ғана өзгереді. Сол кезде әрекет етеді. Сондықтан да сен анаңды қорқақ деп айыптаушы болма. Себебі әлгінге дейін өзің де үндемей жүрсің. Бақыттың кілті екі телехикаясы. Ертерек келе алмағаным үшін кешіріңіз.